сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Бүгінгі біздің арнамызда талибандар туралы айтатын боламыз. Жалпы талибандар деген кім? Олар келгенге дейінгі Ауғанстанның жағдайы қандай болды? Ал талибандар келгеннен кейінгі Ауғанстанның жағдайына тоқтала кетсек, жалпы талибандар дегеніміз кімдер? Бұл 90-шы жылғы екінші жартысында пайда болған діни-саяси қозғалыс. Негізгі басым көпшілігі ауған босқындардың балаларынан құралған, кейіннен офицер пуштундар да қосыла бастаған. Бастапқыда талибан қозғалысының мақсаты мұжтахедтер үкіметін құлатып, Ауғанстанды ислам мемлекетіне айналдыру еді. 1996 жылы талибтер билікті басып алып, жаңа мемлекет Ауған Ислам Эмиратын жариялады. Алайда олардың қанша күш салғанына қарамастан, халықаралық қауымдастық бұл мемлекетті мойындамады. Мемлекет ретінде мойындамауының бірнеше себептері бар болатын. Талибандар өз ережелерін орнатты. Ал бұл әйел адамдардың құқықтарын таптау мен оларды мүлде төмендетуге әкеліп соқты. Бұған себеп сіздер «Забивание камнями Сореи» деген фильмді қарап көрсеңіздер түсінесіздер. Және Ауғанстанның 90-шы жылдардағы жағдайын «Бегущий за ветром», «Тысяча сияющих солнц» сияқты Халид Хоссейнидің кітаптарының желісімен біле аласыздар.